Күллі Қазақстан халқы секілді мұнайлы өңір тұрғындарда айтулы спортшы, түрлі республикалық және халықаралық сайыстардың женгпазы Денис Тенді аза тұтып жатыр. Ол Қазақстан спорты тарихында ерлер арасындағы мәнерлеп сырғанаудан тұңғыш олимпиада медалін сыйлаған спортшы болатын. Бүгін Атырау мұз айдынына жиналған халықтың қарасы сейілер емес, себебі спорт сүйер қауым мен жалпы бұқара халық абзалдарын аза тұтуда. Таңқты отандасымыз елімізде мәнерлеп сырғанау спортын дамытуға белсене атсалысқан болатын. Ол осы жылдың сәуір айында Атырауға келіп, балалар мен жастар арасында мәнерлеп сырғанаудан шеберлік сабағында өткізген. Ізінен ерген іні қарындастарына ақжол тілеп, бекзат өнердің болмысы туралы ойға түйген дүниемен бөліскен болатын. Қазір мұнайлы өңірде мәнерлеп сырғанау сындардың саны артты. Мұз айдыны сарайында жүздеген жас Денис Тен тұңғыш түрен салған спорт түрінің қыр-сырын меңгеруде. Ал қазір Денис Тен саңлақтың алғашқы шеберлік сабағын алған 3 пен 14 жасқа дейінгі 60 бала мәнерлеп сырғанаудан шеберліктерін шыңдап жүр. Денис Теннің облысымызға келіп шеберлік сыныбын өткізуі мәнерлеп сырғанау секциясы қатысушылар үшін үлкен серпін берді. Әрі қарайда бұл спорт түрінің дамуына үлкен үлесін қосып, бүгінгі күні мәнерлеп сырғанау секциясына қатысуға ниет білдірушілер саны күннен күнге артуда. Денис Тен бұл балалар үшін ұлы ұстаз, жарқын бейне, ұмытылмайтын атақты спортшымыз. Атырауда өткен азалы шараға тек спортшылар қауым ғана емес, жалпы облыс тұрғындары, мекеме кәсіпорын ұжымдары келіп, қазақ халқының даңқтылығына ақырғы құрметпен көрсетуде. Олар мұз айдынына гүл шоқтарын қойып, шырақтар жақты. Бүгін таңертең сағат 11-де басталған қоштасу рәсімі күні бойы жалғасатын болады. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Атырау, хабар 24.